Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен қауым. Эфирде Балалшаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, мемлекет сыйлығының иегері, құрмет орденінің иегері Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік театрының актері Айдос Бектемір ағамыз. Ассалаумағалейкум аға. Бәрекелді. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Жақсы. Енді біз сізбен бірге сіздің балалықшағыңызға саяхат жасайық деп отырмыз. Енді кинодағы, театрдағы сомдаған рөлдеріңізді біз жақсы білеміз. Жақсы білеміз, жақсы көреміз. Сіз шыққан кезде ел өзі бір сондай қазақилық, қазақша азамат, батыр тұлғалы азаматтар экраннан көрінген кезде бір рахаттанып отырамын. Соны білмеймін. Бірақ осы ағамыз қай жерде туып өсті? Туған елі, туған жері қандай екен? Сонда білгіміз келеді. Сондықтан да сол жақтан бастайық, сол жаққа саяхат жасайық. Бәрекелді. Бір әдемі сұрақ екен. Шынында анау Мұқағалидың өлеңінде сөз бар ғой, сәби болғым келеді. Сәби болғым. Сәбилік кез ең адамға бір таза, ылғи да соны сағынып тұратын, аңсап тұратын кез. Жас кезімізден, бала кезімізден мен енді жаңағы оны әрқашанда ұмытпайсың, ойлап жүресің. Балалық шақ естен кетпейді ол. Мен де ылғи да ойлап жүргендіктен сол енді қазір енді айтайын деп тұрмын, сол сіз сұрағаннан кейін мен өзі арқаның жігітімін. Арқа болғанда сары арқа дейміз, оны Қарағанды менікі. Қарағанды болған мен Қарағандының облысының бір ауылы кішкентай, бір таудың ішінде Қарғал деген жерде. Сондай бір таудың ішінде енді Қарағанды болғанда дала ғой. Дала, сар дала. Осы бір шоқырсыз бала кезімізде жаңа сол, бірақ біздің ауылдың тұрған жері жан жағының бәрі тау. Тау деген енді биік Алатау сияқты емес, енді кішірек таулар ғой. Бірақ сол бұлай дөңгеленген таудың ортасында жаңа ауыл. Сонда кейде мен бұрын естеймін, жас бала кезімде естейтін, әй мынау ұрылардың жері ғой, мынау ұрлық жасап келген жерге қалса ешкім таппайды ғой деп жататын үлкен кісілер сол кезде. Соң кейін ойлап қарасам, шынында да қысты күні адам келе алмайды. Қарғалың түсет. Бірақ біздің Қарғалының бір кереметтілігі патхоз болды. Патхоз деген патсобный хозяйство дейді ғой. Ана сол Балқашқа қарады. Балқаштың о кезде енді гүрілдеп тұрған кезде енді масса сондай үлкен қала ғой енді. Соған жаңағы ет өткізу мәселесі жағында біздің ауыл тұрды. Сонда менің есімде қалған жаңағы метрлік қар жауады. Жүре алмайды. Басқа көліктер келе ма ешкім. Сонда жаңағы Балқаштан татырлар келеді ғой. Татыр деген ол кезде бір керемет машина болады. Чехословакия жасалады. Сол бір татыр деген керемет машинелер. Жаңа бұлар біреу келсе келе алмайды. Сол бірнешеуі жаңағы бірінің артынан біреу жол салып, артына тоқтап баса айналып келіп, анау тартады. Анау тоқтаса оны былай айналып, мынау тартады. Сөйтіп келетін. Көрдіңіз ба кереметтілік? Жаңа біздің ауыл. Сондай жерде өстім. Қар қалың түсіп, қысты күні жаңа қадамақ деген ойнаймыз. Мынандай бір ағаштан, дүзу ағаштан жаңа соны басына үшкір қылып аламыз да, соны жаңа ұстайтын сабы болады, қолға ыңғайлап, сонымен жаңа қадамақ ойнаймыз. Қадамақ деген қарға жаңа қадайсыз, қатты қарға. Сонан кейін екінші адам жаңағы қардағы қадалып тұрған қадамақты құлату керек. Міне. Ерекше ойын екен бұл негізі. Бұл ерекше ойын, ол көп жерде жоқ екен. Мен айтсам, ой, ондай ойынды білмейміз дейді, мен айтамын, қалай білмейсің десеңдер. Сонда жаңағы анау қалай қадалады, жаңағы қазық сияқты ғой. Соны жаңағы астынан келіп ұрғанда кейде суырылып түседі ғой. Шеберлікке байланысты. Анау соны енді былай қарап тұрсам, геометрия. Мына радиусына қарайсың ғой. Қандай градуста ұру керек, қалай құлату керек. Кейде үстінен басып құлата саласың. Енді анау үйткені бер жағында тұрса, әр жағында тұрса құламай қалады ол сірес. Көрдіңіз ба? Сондай бір керемет ойын болды. Одан кейін хоккей дейді ол кезде енді ауылда жаңағы клюшка деген болмайды.
кәдімгі ағаштан мынандай иілген ағаштан кесіп аламыз да басы анандай қайыңның безіндей болады. Сонымен жаңағы енді сиырдың тезегі ғой ол кезде, енді жылқының тезегі, соларды әкесін танытып әрі қуып бері қуып ойпырмай хоккей ойнайтынбыз. Содан кейін жаңағы тау дедім ғой, таудан сырғанау бізде енді керемет, шанамен болсын, лыжы да жоқ ол кезде, жетіспейді, мектепте ғана бар, оның өзі сындырып қойып оны бәлеге қаласың, ол не жалғанбайды ғой, бір жалғанның өзінде жаман сырғанайды. Сонда мен есімде қалған жаңағы лыжы жетпегенде анау бөшкелер болады ғой, ағаш бөшкелер, солардың қабырғаларын алып жаңағы былай қайыстан не қағып аяқтан іліп алып содан жаңағы таудың басына сырғағанда кезде ойбай трамплин жасаймыз, әгіден секіріп құлап атамыз, қар, бірақ сол бір керемет кез екен ғой, таза кез, бетіміз қып қызыл, осы терлеп жаңағы тауға шығып жантасып одан қайта түсіп сырған, сонда жаңағы бөшкенің табаны былай ғой ол, иә сол жаңағы ғана қарғасы ортасы ғана тиіпті сырғанағында дір деп жерге жеткенше дір деп түсесің де жаңағы, ойпырмай сондай бір керемет жерде өстім. Сосын құдығы керемет болады, құдықтан су ішеміз ол жерде, жаңағы енді оның қазір қаншалықты дұрыс екенін білмеймін, сол кезде фотографтар айтатын, фото шығару үшін советтің кезі ғой, мына суға ешқандай дәрі қоспай ақ фотоны шығара беруге болады дейтін. Сонда ойлаймын, сонда бір химиялық қоспалар болды ма екен деп. Ал сол суды біз жаңағы үйге флякпен әкелеміз, фляк дейтін андай дәунемен 20 литрлік шанамен әкелесің, жаңағы пышылдап мұз боп қалады, оны жарасың, соны суды аласың, ойда соған жаңағы бұрқырап терлеп келеміз, жаңағы ожаумен жаңағы фляктан алып сағысып жібереміз, құдай сақтасын, бір ожау мынандай су бір ақ кетеді. Сонда ешбір тамақ, бір жер ауру деген жоқ. Бір сөйтіп бақытты балалық шақ болды менде. Енді аға, сіз осы әкеңізге ұқсадыңыз ба, әлде анаңызға ұқсадыңыз ба? Мінез құлқыңыз. Мен енді біз енді жаңа айтып отырмын ғой, арқаның өзі жаратылыс табиғатында адамдар кішкене былай кеңдеу болатын сияқты. Өйткені далада жүреміз ғой. Далада бір кейде жаңа бала кезімде жұмыс істедім, кішкентай кезімнен тырнауыш айдадым атпен, шөп шаптым, оны жинау жаңағы, сонда бала кезімде сондай бір енді сіздерге өтірік маған шын ендігіде мен бір 8-9-дан бастап жұмыс істей бастадым, 8-9 жасымнан. Сонда жаңағы далада кейде аттар әртүрлі болады, біреуі асау, біреуі не, сонда жаңағы аттың үстінде кішкентай болып отырамын, сонда әкем марқұм жаңа мен құлақ бола ма деп қорқады да, баланың ғой енді ол аттар кейде жаңағы асау болады, иә асау болады. Сон біз бір адамбай көк деген ат болған, керемет жаңағы өзі бір анадай тұрмайды бір жерде, оны мен тырнауышпен шөп жинағанның өзінде мәшине сияқты аяңдап жүруді білмейді, тек желіп отырады. Соның үстінде тек жаңағы мен тырнауышта отырамын да, тек автомат сияқты ана толған бетте бүйтіп лақтырып кете беремін ғой, лақтырып кете, құдай сақтасын жаңағы ат шаршамайды. Енді бірақ жұмыс біткеннен кейін оны енді тоқтату мүмкін емес. Сон бір жолы күн ыстық еді, маса, шыбын, сона деген бәлелер көп болады ғой ауылда, сонда жаңағы әкем марқұм енді анау ат сұмдық ойнап тұр, тұрмайды бір жерде. Сон бір ауылдың үлкен жігітін айтты, ай сен мынау атты мініп баршы ауылға, мынау айдосты лақтырып кетерін, мынау бүгін тіпті бір ерекше құтырып тұр ғой, сөйтсе жаңағы дәу жігіт қорқып мінбей қойды ғой. Сосын әкем айтты, ой нашар неме деп, келме өзің мін деді, қарқып мініп алдым үстіне, мін отырғызды енді, мен мінгенде кішкентай баламын ғой, содан жіберіп болып қалып еді, ат қыды келіп шауып келеді артымнан, әкем байғайлап тауға қарай сал дейді да, тауға сал, болдырды көрді, тауға шыққанша ой рахаттанып ойбай жақсы болды ғой деп келеді, бірақ тауға шығып алғаннан кейін ылдиға қарай шаппасы бар ма, ал енді масқараның көгін, әбден қорқып кеттім, жалына жабысып алғанмын жаңағы, енді ол ылдиға шапқанда тіпті жаман ғой жаңағы, бірақ жазыққа шығып алғаннан кейін ал көсілді ауылға қарай жаңағы, шынында бір жылдам ат еді, болады ғой адам сияқты жылқы да сондай болады екен, жылдамы болады екен, хап дегенде жетіп баратындар бар, осы деп анау арқарларға нелерге үлгермей қалады да, басқа жет, басына жетіп барып бірақ кейін қала береді да, міне
сол моментінде жаңағы атсаң аттың, ұрсаң ұрып қалдың деген сияқты ғой сондай. Сондай бір 8 жастасыз. Иә, 8-9 жас өтірген емес енді. Сонда жаңағы аттың жылдамдығын айтамын да, содан бір уақытта шауып жаңа алдыға түскеннен кейін жазылды ғой. Дала жаңа айтып отырмын ғой. Дала былай қарағанда дым көрмейсің. Бәрі сар дала, бірақ енді шауып келе жатқаннан кейін ол жерде өзен бар, өтесің. Өзеннің арналары кеуіп қалған. Бір уақытта шауып келе жатқан жаңа неге тұра қалды өзеннің арна. Сөйтсем, ана терең екен де, терең болғанда су кеуіп қалған, бірақ жар биік. Ат секірмей. Мен ойлаймын, мен секіретін шығар. Осымен бір енді бір 4-5 метрдей жер. Ойлар мен секіреді ғой деп жаңағы жалынастап ыңғайланып бүйте беріп едім, тұра қалғанда өзім ұштым ғой аттың үстіне. Ұшып келе жатырмын есімде, ұшып келе жатып анау арғы жағаға барып құлағым, иығым мен дем ала алмай қалдым, бүйтіп отырдым. Содан кейін жаңағы ол кезде айттым ғой, жаңағы Балқаштан жұмысшылар келеді, шөпке көмектеседі жаңағы енді солардың несі. Сонда жаңағылар келіп арбаға салып, тележкаға салып алып кетті трактормен келіп. Мен тұра алмай қалғанымды көріп тұр да олар, жаңағы қисайып былай дем ала алмай қалдым. 8 жастағы бала болсаң дем ала алмайды, түп дем ала алмаймын, қабырғам иығыммен түстім да. Сондай бір ауылды өстім міне, көрдіңіз ба қандай керемет. Ал енді аға, отбасына келсе қанша бала шаға үйлеріңізде? Бауыр, әне, қарындас қанша бар? Бізде біз өзі бір әке шешеден 8 баламыз. Бірінші өзі былай табиғат өзі қызық. 3 қыз. Сәкен деген үлкен апайымыз қайтыс болып кетті, осының аты өзінің аты Әмина көрінеді. Бірақ кейін еркелетіп Сәкен деп кеткен. Одан кейін Қамила деген апайымыз бар, осы бар. 80-ге келді осы жақында, иә. Одан кейін Дәмеш деген апайымыз бар. Дәмила осының аты. Үшеуінің аты ұқсас болсын деймін ғой. Әмина, сонан кейін Қамила, сосын Дәмила. Көрдіңіз бе? 3 қыз. Сонан кейін 3 жыл кетеді. Болат деген ағамыз марқұм болып кетті, жас кезінен кетті ол кісі. 9 баласы қалды. Өзі 37 жасында марқұм болып кетті. Найжағайдан. Одан кейін мен, соң менен кейін бір інім бар, ол дәрігер. Айтжан деген Сүлеймен шет ауданында істейді. Ол да қазір енді өзі ардагер, өзінің жұмысының маманы. Одан кейін Күләш деген қарындасым бар. Мына Николаевка дейміз ғой, жетіген сол жерде көп жылдар ұстаздық істеп, қазір ол кісі де қазір пенсияға қасты, бірақ істеп жүр әлі. Одан кейін кенжеміз сол Елубай деген, 50-ге келгенде туған әкеміздің. Сол ол енді ауылда жаңағы қарғалды емес, қарғалдан берірек кейін көшіп келіп әке шешеміз Кеншоқы деген жерде тұрды. Өйткені біз бәріміз оқыдық жаңа. Оқығаннан кейін әрі қарай қарғалыға бару мүмкін болмай қалды да, жете алмайсың. Каникулға неге барамыз, мына оқып жүріп үйге бара алмай бер жағынан қайтып кетіп жүргенге. Сондықтан жаңа әке шешеміз бер Кеншоққа көшіп келді, жолға жақын, мынау шет ауданына жақын жерге. Сол жерде жаңа кенженіміз тұрады, ол енді мектеп директоры неше жылдан, өзі ол да қазір ардагер өзінің. Енді мынау актерлік негізі мамандық, ол да үлкен еңбекті талап ететін мамандықтың бірі. Рас қой, енді көбірек жұмыс істемесең, көбірек басқаға қарағанда көп жұмыс істемесең, образды жасай алмайсың, оны ойланбасаң, етене кіріп соны жаңағыдай өзің өміріңдей қып қабылдамасаң, сондықтан да сізге сол бала кезіңізде еңбекке баулыған сол әкеміз бен шешеміз. Мектепте қандай болдыңыз? Мектепте де мен ендігі бір өнерді жақсы көрдім. Мектепте жүргенде ән айттым. О кезде біздің мына Шәмші Қалдаяқовтың «Ана туралы жыр» деген әні, бір жақсы ән, елге жағып сол сол әнді айттым. Онан кейін бізде мектепте драм кружок деген болды. Соған қатыстым мен. Мен сонда енді өзіме әр жерде айтам осыны. Енді маған мысалы қызық, менің басымда болған нәрсе басқаларға мүмкін қызық болмау. Сол драм кружокты Алдар Көсені қойдық. Сосын мен Алдар Көсені ойнадым. Мен әрине ол кезде қазіргідей емес қой. Енді жіңішке кішкентай баламын, былай енді сұңғақ дейді ғой қазақ, сұңғақ арық баламын.
сол жаңағы алдар көсөнін маған берді. Сол алдар көсөнін ойнап жатырмыз. Ол кезде енді мектепте ойнаймыз, мектептің залында адамдардың бәрі ауылдың адамдары ғой, бәрі былай отырады. Бүйтіп жақындай. Сол жаңа дастархан басында алдар көсі жаңағы бір екі немен әңгіме құр байлармен ғой енді. Сол жаңа отырғанда сақал да жоқ, ол кезде жаңа ешкінің терісінен кесіп, кілей де жоқ, әйтеу үйтіп бүйтіп жабыстырып әлдепайлап қойып қойғанбыз ғой сол. Тұр бәрі бір уақытта жаңа жүріп жатыр. Соны мен қазір ойлаймын, сонда сол уақыттарда басталды ма екен менің жаңағы мына өнерге, драма өнеріне қызығуым деп ойлаймын. Сол жаңағы ойнап отырмын ғой, отырған енді сөзімді айтып жатырмын да, соны бір уақытта ойлаймын да, ей мына жерде құр отыра бермей, кішкене былай өмірдегі сияқты деймін да, өзім кішкене аннан жеп былай бүйтіп ойнатып отырайын да деп өзімше жаңағы ой келді маған. Сөйттім де жаңа мына жерде енді наннан үзіп алып баяғы аузыма салайын десем, бір уақытта жаңағы анау ешкім нанмен бірге аузыма кіріп кетті. Енді ана нанды не шайнай алмаймын, не жұта алмаймын, не жұта алмаймын, не бері шығара алмаймын. Былай тиіп тұр ғой енді елдің бәрі. Отырмай терлеп кеттім, қысылып жанымды, не істерімді білмеймін. Сосын бір уақыт әйтеуір деп бірдеңе әйтеуір енді сасқаным ғой енді, ол кезде бір керемет актерлық дейсің ба. Сосын жаңағы бұрыла беріп бірдеңе алған болып әйтеуір бүйтіп апа алдым ау әйтеуір. Сонда кейде өзім кейін ойлаймын да, сол уақыттарда сондай бір қызығушылық пайда болды ма екен деп. Аға жақсы айттыңыз енді, мынау армандамайтын бала болмайды. Бала әр уақытта арманшыл болады, қайсымыз болсақ та. Бірақ соның кейбіреудің арманы орындалып жатады, кейбіреудің жоқ. Сіздікше. Енді ол балалық кезде әрине айту қиын. Кейде бізді айтып атады, мен бала кезімден армандағам, мен бала кезім өзім, мен өзім сөйтіп талант болып туғанмын деп жатады. Мен ондайды білмеймін, шын айтқан, өтірік айтудың керегі не? Ол кезде сен не білесің, өзің баласың, таланттың не екенін, оның не екенін қайдан білесің, әйтеуір бірақ қызығатынмын. Сол бізге ана Қарағанды театрынан бір рет спектакль келді, сонда Бейімбет Майлиннің Шұғасын әкелді. Енді ол кезде біз жаңағы клубымыз, кішкентай клуб, мынандай сахнасы бар, соның алдында балалар енді алдында былай жерде отырамыз ғой, бүйтіп мойнымыз былай, алдымызда әртістер бүйтіп ойнап жүреді. Сол жаңағы қарап, аналардың киіміне қарап, сұлулығына, грим ғой енді білмейміз ғой, өзі сондай адам сұлу адамдар болады екен ғой деп жаңағы қарап, сұлу қыз, сұлу жігіт, анау әбіштің аппақ офицерский костюмі, ана китель киіп алған, соның бәрі көз алдында мен әлі күнге дейін мысалы, содан бері қанша жыл өтті, мен көзімде әлі сол тұр. Сондай бір сұлу жігіт, сұлу қыз, енді сұлулық әр жағында табиғат сұлу, жаңағы сурет тұр ғой, қазір ойлап тұрсам, соны ағып жатқан су, соның бір су, соның өзі маған шын сияқты көз алдында бүйтіп қалып қалды, көрдіңіз бе? Сондықтан енді әрине сондай болсам дейсің ғой, дейсің, бірақ енді оны боласың болмайсың, ол жаңағы өзің айтқанды алла біледі дегім келеді. Мен жалпы өзім бір нәрсені өзіме бойыма сіңірген адам, ол мен алла дейтін адаммын. Аллаға сенемін. Абай айтқандай, Алланың өзі де рас, сөзі де рас. Рас сөз ешқашан да жалған болмас дейді Абай. Абай өстіп тұрғанда біз оған енді бас имеуге хақымыз жоқ. Шыны сол өйткен. Балалығыңызда сіздің есіңізде, мен кейінгілер жарайды, ол кейін жаңағыдай көп нәрсеге басқаша болып, басқаша өзгеріп жатыр ғой. Балалық кезіңізде ақсақалдардың, ауылдағы ақсақалдардың ораза ұстаған кездері есіңізде ме? Иә. Yeah. Бар ма еді сондай кісілер? Бар еді, бар. Үлкенді, бірақ ол кезде енді советтің кезі ғой. Сол. Былай жария қылмайды. Жария қылмайды, бірақ әркім өзінің үйінде өзі біледі, өзі оразасын ұстап, үндемей баяғы таңертең тұрып жаңағы сәресін ішіп сөйтіп жүретін адамдарды былай байқаймыз, баламыз ғой енді. Бірақ та жаңағы дабырамайды, дабыра жасамайды. Әркім өзінше ғана Алласына, Құдайына сүйініп сөйтіп жүреді. Бірақ мұсылман деген халық болдық біз. Әттең ай, уақытымыз сәл қысқалау, әйтпесе сіздің балалық шағыңыз өте қызық екен, аралап жүре бергіңіз келеді, жүре бергіңіз келеді. Аға, уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Мынау қазақтың қара шаңырағында, негіз қазақтың өнерінде биікке қарай самғай жүре беріңіз, ұша беріңіз, ұша беріңіз.
Құрметті көрермен қауым, бізде қонақта болған Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, мемлекет сыйлығының лауреаты, құрмет орденінің иегері Айдос Бектемір ағамыз. Үлкен рахмет. Амандықта кездесейік. Хош, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.